Ербол қайда? Ербол. Ербол? А, ишак. Ол дейтін менің ауылым жарып, мені ұрлап кетті, мені тонап кеткен жоқ па еді? Арам. Арам, ишак бас. Не істеймін мен енді, емай? Енді мен не істеймін? Не істесем болады? Кішкене ұйықтап алайын ба? Басым ауырып тұр. Жарайды, ештеңе жоқ менде. Не бар, не жоқ? Сүт қалып қалып кетемін. Не? Анау адам ба? Ей, ей, бері кел. Бері кел, мен адасып кеттім. Көмектес маған. Маған көмектес. А, біреуге ұқсайды ғой. Көмектес. Мынаған шығып, зейінім де азайған. Мынаған шығып барайын. Е? Е? Сен кімсің, не? Е, Есбол? Сен кімсің? Е, мен ғой Асик. Е, Асик, көзіңнен көгеріп түскен ғой. А, ол дейтін жат қой. Білесің ба, мен дейтін Ербол ма? Ербол, иә, сен дәт икоң істеген кезде мені ұрлап, мені дейтін ұрып тастады. Еще дейтін ол ұрлап кетті ғой менің заттарымның бәрін, байып бере жатыр едім. Осы. Е, абай. Сен байып кеткенсің ба? Мен біздің ішінде кірдім де жұмыс істеп тұрдым да, бастық болып та, мэр болып тұрдым ауылдың. Е, бай, сенің ауылың қайда? Мынау менің үйім кірді. Е, жүр. Ауылың ауылың қайда? Жоқ, менің атымда. Менің атымда. Мә, Есбол тауығам күшті болды ғой. Ақша керек па? Жоқ, жоқ, ақша керек емес. Е, берейін де. Мен киім сатып алып берсем болды, мен киімімді қарасай не екен. А, мен киімімді қара, е-мое. Мен де. Маған көмектесші. Мә, все. Жеттік баяғы ауылға. Ой, ой, ұйқым да келіп тұр. Жүрсіз ғой онда. Бара тұрмын ғой, кештеп атып кеткен ба, ема. Ема, ұйықтап аламын ау. Ема, бизнес ашу керек еді, киім сатып алып берші маған. Киім іздеді ғой. Жүр. Жүр, кәдімгі зат, есігің қайда? Қойшы, мен мына ұйықтап аламын. Е, Нубик, рахмет, киіміңе, әдемі киініп алдың. Рахмет. Көзімнің көгергені әлі кетпеді, кішкене қызарып тұр көзім. Қатты істегеннен. Болды, астым. Жай, жүр. Не істейміз, Нубик? Ретті ба? Ретті қазап. Жай, Мам, балта берші, балта ағаш шауып кетейік, болмаса үй суып кетті ғой. Не, надо. Неге алмаз не? Темір тір жоқ па не? Ой, тупой, ой, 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 ой. Шахтаға. Ой, ой, шахтаға бармаймын мен, өзің бар. Тасыма бас қуасың дейсің ба? Қуасың істей ма? Басыма тас қуасың дейсің ба? Құдықтың суын ауыстым. Не, мынау дейтін алмаз не балта беріп тұр ғой мына, железный балта беретін шығар деген. Алмаз не тұр, айуан ғой. Үйді жандыру керек. Құдықтың суын ауыстырып бастан да. Қысқа керек болады. Қысқа керек болады. Ауыстырып жатсың ба? Е, бастық. Қысқа жинап қоятын боламыз. Асық қайда? Асық. Бәрін жинау керек. Асық. Асық. Асық амасы. Асық маса. Асық. Мәйі. Асық. Е, жүр кеттік. Болды, ағаш нормально жинадым. Бүтін сен ақпадың. Ай, ойбай, аяғым ауырып кетті ғой. Мен Е, жай, бері кел, жүр. ақша жүзінде аны. Мына дейтін отынымызды жасап қояйық. Мәйі. Үш, Мәссаған. төрт. Мынаны сындырып тастаймыз. Ақша беремін саған. Ойбай. Опа. Мә, ақша. Дұрыс тұрмағандарды алып тастап. Мә, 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 мә. Ана ақша ал. Е, маған жіп берші. А? Жіп берші маған. Е, қандайды? Қазір А, көрсетемін. өзіңді қазір. Газға салмадым. Мә. Рахмет. Ағашını қосыз. Ойбай, маған бастық болмай ақ қойсам бауырым. Е, мен ауылдан қуып жүрмін. Мен мынау балаң, ей. Е, бастық істей ма, ей? Жіп істемеші, не мынау енді сындырып тастағаның, а? Е, өзім істім. Істеме ештеңе. Тиіспе. Бүлдіресің бәрін сен. Мына үйдің кілті қазір. Ойбай, ойбай. Ай, ағаштарды мен де істеп қояйын ақыры. Жо, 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 тиіспе, тиіспе. Істеймін өзім, тиіспе. Нубик, тиіспе деймін, бүлдіресің сен, істей алмайсың, қиын заттар ол. Ауылда қазір жүрмін. Қиын мынау. Қазір емес ма? Сен ауылдағы іс емес мынау. Ауылдағы іс, сен қалада өскен. Сен қалада емес, даже дейтін. Орманда өскен баласың ғой, қайдан білесің оны? Мен ағаштарды күндіз не? Не анау, не анау? Ей, бері кел, қалай қойып жатсың? Дұрыс емес сен істеп жатқаның. Айттым ғой, Нубик, істей алмайсың. Істей алмайсың. Әлің келмей ма, істемей ақ қой деп. Фух, ема, Нубе. Мынау не мынау? Ема, Нубе, істеп болдық қой әйтеуір. Е, мына ағаштар енді қысқа керек болады дейсіз бе? Мына жетпейді ғой. Жетеді, нормально. Қазір тағы да шауып келерсің ғой сен. Мә, заттарыңды ал. Зат. Мә, ағаштарды алып қой, мә, жіпті алып қой, та керек болады еді. Мә, Мә, алып, ал тез, бол. Заттарыңды ал қазір, бол. Жетіп енді. Жетті құдықтың суын әлі ауыстырмағансыңдар ма, е? Ауыстыр ғой. Мына не мынау, кровать қойшы. Е, ну. Е, мынау не мынау, сенің неңнен жетелдік толып жүр ғой. Кет, кет. Кет. Кілтеп қоймайсың ба? Не дауылды қоямын. Біз қалай шығамыз енді, а? Жауып қоймасың ба? Қоймай болды, ұйықтайықшы. Ертең жалғастырамыз жұмысты. Ал достар, бәріңе сәлем. Достар, сіздермен мен Итачи, менің қасымда болған Есбол Нуб. Бүгін біз мені қалай Есбол Нуб құтқарып алды, ол қалай байып кетті, соның бәрі бізде көрсетілген. Біздің видео ал соңына таяды. Соңына дейін көргендеріңіз үшін рахмет. Өте керемет видео болды деген ойдамын. Тіркеліп, лайк басып, подписаться етіп кетіңіздер. Және де менің інімнің мына Есбол Нубтың, мына Есбол Нубтың аккаунты бар. Сол аккаунтқа тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып кетіңіздер. Оның аты Ибрахим. Ал достар, сау, саламат болыңыздар. Сау, саламат болыңыздар.